Астанада балалар кітапханасы ашылды. Ұлттық академиялық кітапхана осылайша дүниежүзілік кітап күнін атап өтті. Елорданың сол жағалауындағы орталық 5 пен 15 жас аралығындағы оқырмандарға арналған. Отандық және шетел әдебиеті мен көркем шығармалар, газет журналдар мен электронды оқулықтар жинақталған білім ошағында арнайы тіркелудің де қажеті жоқ. Ұлттық академиялық кітапханасын жанында балалар кітапханасын ашу идеясы бағыдан болған. Өйткені бұған дейін қалада тек бір жерде ғана осы біздің кішкентай оқырмандарымызға арналған орын болған еді. Енді білім қуған, оқуға құштар балақайлар есігін айқара ашқан кітапханаға емін еркін келе алады. 10 000-нан аса кітап пен түрлі құжаттар бар ортада, олардың әрқайсысы керегін тауып оқи алады. Мерекелік шараның көркін әнші бишілерден бөлік Токионың орталық кітапханасының жас оқырмандарға арналған ерекше сыйы қыздырды. Біздің елдегі Жапонияның елшісі 100-ден аса түрлі жанрдағы жапон жазушыларының туындысын кітапхана қорына табыстады. Біз қазақ-жапон қарым-қатынасын қатты бағалаймыз. Бүгінгі балалар кітапханасына біздің жазушылардың түрлі жанрдағы 105 кітабын сыйға тарттық. Онда Жапон елінің мәдениеті, болмысы, тағдыры мен тарихы топтастырылған. Оның үстіне сіздердің ұлттық кітапхана мен Токионың қалалық орталық кітапханасы арасында сан жылдар бойы әріптестік орнатылған. Соның бір белгісі ретінде осындай шараларды көптеп өткізсек деген ұсыныс бар.